Эфирде Республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун байлуу жолдоштор. Заман сөйлө 12 саат 10 дакыйка. Баслайбыз тарых бетлерин актара берип деп аталган радио берүүбүздө. Байлуу жолдоштор, биз озган радио берүүлөрүбүздө белгилүү алимибиз Аминат Курмансейитованын атакылы Абдырахман Умеровдун акында жазган макаласынын биринчи кесегин сизге окуганык. А бүгүн болсок сол кабарыбызды яны бардырабыз. Аштархан областынын өкмөт архивинде Эдил газеттин 1914 жылда чыккан 7 номери сакланады. Цензорлордун эса берүүлөрүндө окуйбыз. Эдил либерал прогрессивли газет эми окуу билимим маселелерин тергемеге деп көп амал этедим. Бален шекери Эдил газетке штраф да салынган. Кенемде Эдил ногайдын маданиятын көтөрмөгө эш алышкан. Абдырахман Умеров өзүнүн баспаханасында Эдил газеттен басқа түрлі-түрлі кітаплар да шығарған. Олардың санында тек мұсылман әдебиеті болмай басқа кітаплар да басылғандар. Оның шығарған кітапларының ішінде икон орынды медреселерде оқытпаға деп басылған дәрістер тұтадылар. Әлімнің Қазанда 1896 жылда Муалима Сарфи Лисан Аль-Араб деген шыққан кітабы Аштарханда 1908-11 жылларда дүния көрген. Шыққан кітаплардың арасында Кайбаловтың елепесіне ес етпей болмайды. Ахун Зариф Кайбалов 1911 жылда Умеровтың баспаханасында яңа элиф башқарған. Оның бірінші бетті «Бисмилля Аль-Рахман Аль-Рахим» де басанады. Язушы әрбір әріптің қайсы кепті язылғанларын көрсетеді, ем ол арман оқымаға деп қысқа сөздер язылған. Бірінші болып «А», «М», «Т» әріплердің кептлері көрсетілген. Эм олармай мындай сөздер жазылган. Ат, ата, тат, эм сонды баскалар. Сокталарды элепе мен таныстыргандан соң окумага деп китапка кишкей хабарлар киргизилген. Сөз үчүн дерис бөлмөсү, орундук, кара такта, жазуу такта, китап, мектепте жолдошлук, эки теке, Алидин мектепке кирүү эм сондой башкалар. Ол хабарлар балаларды төгөрөгүндөгү дүйнө менен таныстырады, эдаблык жоркларына үйрөтөдү. Кайбала балаларды мусулман эм Григориан календарь менен да таныстырады. Әр бір ел дөртке бөлінеді. Яз, язлық, күз, эм қыс дейді ол. Елдің әр бір уақытында 3 ай болатаған да айтады. Кітапта елдің заманларына бағысланып, хабарлар әңгетлаулар баспаланған. Әрпейді айванларға икон есетіледі. Олардың ақында үй айванлар, ертқыш айванлар деген мақалар да хабарлайды. Абдырахман Умеров түрк әдебиетін өрленгенін мақұл етіп, ем игілерін шығармаға шалысқан. Ол 1909 жылда белгілі хатын жазушы Сулеймановадың кітабын баспалаған. Абдырахман Ниязов, айтулы түркімен шайыры Махтум Кулидің ятлауларын жиып, ем кербақлап әзірлеп, Абдырахман Умеровтың баспаханасында шығарған. Белгілі татар Таң деген газеттің мухаррирі Сагит Рамеев полициядан қашып, Казаннан Аштарханға келгенде Абдырахман Умеровтың баспа ханасында әсілеген. Ол Лев Толстойдың «Тірі мейіт, живой труп» деген драмасын көшіріп, Эділ газеттің бетлерінде шығарған. Бұл шығармады 1911 жылда Умеров өзінің баспа ханасында баспалаған. Ноғайдың алаулы Абдырахман Умеров армай талмай халқы үшін бәрі күшін салып күрескенлердің бірісі. Ол 1912 жылда «Ноғай жырлары» деген жинтықты әзірлеп шығарады. Бұл кітаптың кіріс сөзінде Абдырахман ағай Аштархан ноғайлардың тарихы эмулардың музыка маданиятына ақында қысқа кепте язған. Өзінің жиған ерларын Умеров қара үйлі ноғайлардың ерлары, Садықбай ерларынан эм қарағаш ноғайлардың ерлары деген кесеклерге бөлген. Соңғы бөлікке де Абдырахман ағай қысқа кіріс сөзді язған. Бұл кітаптың тиражы 1500 нұсқа экземпляр, эм баасы 8 копик болған. Бәме 700 ба. Сол заманда орыс патшадың ақшасы бек баға болған.
1 метр шыт құмашы 10-15 копик, қойдың байысы 80, яде 1 манет болған. Күнде егетаған атты 5-8 манетке, ем айғырларды 15 манеттен 20 манетке ши сатылғандар. Бұл баларыман саластырып қарасаң, Умеровтың «Ноғай жырлары» деген кітабы 300 туыл. Кітаптың тысы жұмсақ, түсі қызғылт. Кіріс сөздің ем бөліклердің алдыларында өсімліклер суретленгендер, ем олардың үстінде құслар бар. Кітаптың енд бетінде бірінші бөлік деп белгіленген. Абдурахман ағай ызында ноғай жырларды толысын шай жиып, бас баламаға мұрат еткен. Умеровтың баспа ханасында шыққан кітапларын арасында «Имам Мухарирі, Уа Мулимлер, Меджлисі» деген комедияда бар. Бұзат 1909-шы, 1910-шы елді шыққан. Оның нұсқасы 2 кереде 1000 ар болған, бәсі 7 копик. Ресейде 1912 елді Наполеонды 1812 елді еңгенді 100 ел болғанына үйкон мереке үйгінлаған. Бұй байрамға бағысла бір талай кітаплар шығарғанлар. Солардың арасында Дугинскийдің «Благословленный царь император Александр и Отечественная война» ем Поселянинның «За веру царя и отечества» деген кітапларда болған. Олардың екеуде Умеров орыс тілден көшірі басқан. Абдурахман ағай түрлі-түрлі календарлерді шығарған. 1909 елда Ниязовтың «Әр кімге кереклі кісе календары» шыққан. Бұл календар Умеровтың «Ислам дінін білдірге» деген мақаласыман ашылады. Умеров Аштархан йоғар білімлі ем сыйлы кісілердің бірісі болған, ем икон сыймен пайдалған. Шахар яшаушылары оны мұсылман жиынның председателі етіп сайлағанлар. Өзінің ямағат берген борышын толтыраяқ үшін яқшы күрескен. Ол мектеп медреселерде оқу білімді егілендіру үшін оқытушыларды жиынға жиып, бұл мәселеді тергемеге деп мұрат етеді. Өзінің ойын толтырар үшін Умеров 10-ші июньде 1908 елді губернаторға тілек салып әрізе жазған. Аштархан губернатор Умеровқа ызын берейіктен алдын, оның эдабын, нызамын, қолайлығын, ен кіммен қатынасқан білмеге деп полицияға тапшырады. Бір хилы заман полиция Абдурахман Умеровтың яқшауын әрбір яқтан тінтіп қарайды, ем өз ойларыман губернаторды таныстырадым. Губернатор Умеровтың политически благонадежный екенін білгеннен соң Санкт-Петербургқа язадым Аштархан мұсылманлардың жиынларын озғармаға болаяғына. 1909 елдің 18 апрелде департамент духовных дел иностранных исповедания Министерства внутренних дел мұсылманларға жиын озғармаға ызын берген. Тек ол жиынды молалар, муәлимлер қатынаспаға болаяқ, басқа адамдар қарыспаға болаяқ туыл екеніне де білдіреді. Жиында алынған бәрі тоқтасулар ман губернаторды таныстырмаға, құрылтайды губернатордан чиновникті отырмаға керек екен Санкт-Петербургта жазады. Бұл зат көрсетіп тұр. Әрбір затты цензура тергеп, өзінің қолында тұрғызған. Аштархан полициясы Абдурахман Умеровтың яшауын әрбір яқтан тергеген, оның әйелінің қолайлығы ақында бұлай жазған. Абдурахман Исмаилович Умеров 41 жасында. Царевта 8-ші мешіттің моласы болады. Ол ахуны мударис, Аштархан мешанин. Астарханда 18-ші Царев орамында 3-ші үйінде өзінің байыр меканында туғаннан бері яшайды. Молла болғаны 10 ел медреседе мударис болып 15 ел ісілейді. Жүрістүрісі яқшы, білімім қазанда мұсылман медреседе алған. Умеровтың Аштарханда байыр 10 үйі бар. Оның бәсі 20 мың манет болады. Әйелінде 2 піші 32 22 ясында, балалары Гумер, Сатила, Абдулхамид, олардан басқалай анасы 60 ясында інілері Абдулла, Абдуллатиф. Бұл хатты Аштархан полисмейстері 1909 елда жазған. Мұнда оқығанда мешанин деген сөзге есеттік Абдурахман Умеровтың сойып, онадай неге болады деген ой туады.
Көп заман кетпей Аштархан ноғайларының тарихын теріге келіп, бұл мәселеге де жауап табылды. Бірінші Петр, Петр I, Аштархандағы ноғай мырзалар Миладия, Христиан дінін алмағанда олардың бәрісінде мешанин деп яздырған. Белка Абдурахман Умеровты сол мешанлардың арасында орыс патшаның бұйрығымен ұшырған болар. Полисмейстердің язған хатына көре Абдурахман Умеров Аштарханда қолайлы яшаған мұсылманлардың бірі болған. Ресейде күнтуар баспадан шыққан кітапларға ең уақытлы матбуатқа цензура бек қаты есеттіп тұрған. Сол уақытта түрк тілдерінде баспалаған адабиятты терге келіп, Чернышевский 20-шы өмірдің басында мұсылман баспаға цензура зықы шектіргенін ақында бұлай язады. 1912 жылда түріктің Италиямен мен басқа Балкан қырларымен қауға еті басланғанда орыс цензура мұсылман адабиятын тергеуге алып қаты тінтеді. Күнбатардан келген кітапларды, журналларды цензура тінтіп қараған. Дұрысын айтсаң, бірінші орыс революциядан соң Ресейде баспаға кең жол ашылған болса да, 1912-15 жылдарға оға орыс патшалық тыю салмаға шалса да ем көп баспаханалар ябылады. Олардың иелерін басына қиынлық келеді. Өзлерінің істерін халықтың мәдениетін, әдебиетін, саниятын оқу білімін көтерейін деп шалысқан жазушыларға, әлімлерге, нәшірлерге, мухаррирлерге пантюкрист, панисламист деген ат тағып тұтнақау ұлтықтаға кәрлегендер. Сол қиынлық Аштархан жасаған интеллигенциядың басына да түседі. Мұнда Бұрған Тарақи деген газетті яуып, редакторын тұтнаққа ұлтыртқаннар. Оннан соң Аштархан полициясы Абдурахман Умеровтың артына түседі. Ем оға да дежурный пантюкрист, ем панисламист деген қосымаға артпаға күреседі. Аштарханда шығаттаған шығармаларды қарайтаған сензір Исхақ Искандері өзінің ясыртын язған қатында бұлай язған. Умері бір кесеклердің айтуына көре, Аштархан губернияда яшайтаған мұсылманлардың арасында панисламизмді яймаға шалсады. Өзінің бір заманда оқытқан соқталарына деп, Стамбулдан Яз Түрк партиясының Тарақи, Прогресс, Итихаду Аль-Мусламин, Ислам бірлігі деген газеталарды яздырған. Соңғы заманларда Умерова Аштарханда Красноярск уезіне бір заманда өзінің қолында оқыған тоқталардың мешітлерде молалардың арасында өзінің идеясын яяды. Искандеровтың айтуымен Абдурахман Умеровтың ең үйкіншіші оның матбуында Сагит Ремеевтің құлық еткені. Исхақ Искандеров бұлай язған. Умеровтың баспаханасында бас құлықшысы болып Сагит Рамеев сілейді. Бүкісі Қазанда шыққан татар революциялық газеттің бас мұхаррирі болған еді. Әлгіде бұл газетті япқанар. Оннан басқа Умеров Абдурахман Басыров құлық етеді. Аштархан жандармериясы Искандеров әрзесін оқып Умеровқа панисламист атты тағып сүргінге ібере үшін шартлықлар зілестіреді. Сөз келісе келгенде айтқымыз келедім. 1909 жылда Аштархан полициясы Абдурахман Умеровқа политически благонадежный деп хат язған еді. Тек 10 жылда көп язушыларға, ярықландырушыларға қиынлық келген заманда Шерет Абдурахман ағайға келіп деп тұрым. Сонан себебі Аштархан полициясы Умеровты панисламист деген атқа қалдырайық үшін көп амалар етеді, ем бұзатты беркіттеге деп шағатлық ізлейді. Тек бір затты таппайдылар. Абдурахман Умеровтың өзліксінде бұлай язылған. Умеровты тінткен жоқ біз, неге десең оннан бір затты табармыз дегендей, бізде шартлық жоқ. Кім біледі, бар затында ясырған болар. Бұл затты оқысаң аңлайсың, өз халқының маданиятын көтерейін деп яшаған үшін оған панисламист деген шүші болмаған әдемді бір қатесіз құлығынан шығарып сүргінге жібермеге деп Аштархан полициясы қаршеккен. Ең алдымен оны 8-ші мешітті башылаудан медреседе муалим құлығынан босатқанар. Сол жылда декабрь айында 3 жылға Қазанға сүргінге яшамаға деп болжал кесіледі. Рахимовтың білдіруіне көре 1914 жылда февраль айында Абдурахман Умеров Қазанға сүргінге кетеді.
Байлы юлдасылар, сөйлесіз тыңладыңыз біздің белгілі әліміз Аминат Курмансейітовадың атақлы Абдурахман Умеровтың ақында язған мақаласының екінші кесегін. Өнерім сені үсі көремен Кавказының қарындасы аялаға сыйлаған Бағамаға ел ауасы үрегімді ұлытқан Кавказының қарындасы аялаға сыйлаған Бағамаға ел ауасы үрегімді ұлытқан Айтпай тұрған елі сөзім алшы саға беремен Кавказының қарындасы аялаға сыйлаған Бағамаға ел ауасы үрегімді ұлытқан Анадай кентесінде тұрасың Күн сайында домбыра саздай мені елі тартасың Кавказының қарындасы аялаға сыйлаған Бағамаға ел ауасы үрегімді ұлытқан Кавказының қарындасы аялаға сыйлаған Бағамаға ел ауасы Сөйлет тыңлаңыз Солтахан Аджиковтың Ноғай аулағы деген ятлауын. Шетсіз Ноғай аулағын әрдайымда кеземен, ярдан ярға мініп мен язлық басын сеземен. Анда мында шайқалып, бүрленсілер терекілер, тап қалшада яйылып, көрлеп өсі өліндер. Алтын құндай құмлақтың, Төсін бөлген қаналар, белін буып көліктің көгіреді орамлар. Қара алтын шығарған, көк ормандай шарлақлар, тап күмісте яйнаған ебек қойдан яйлақлар. Қамыс басын еді, сыбырдасып сырларын көнде яйнап күледі, янландырып қырларын. Қаштың қанатындай қасларым, кен маңлайға төгілерді шашларым. Кірпігіңе қарасын өстіп түлгем, көздеріңе күн сәулесі бүлгем. Естемейсің озып кетсен басыңнан, ақылымды тайдырасың басыңнан. Аңламайсың білмейексің өмірге, қалай саға сүйін күшіне көрмейді. Естемейсің өтіп кетсен басыңнан, ақылымды тайдырасың басымынан. Аңламайсың білмейексің өмірге, қалай саға сүйін күшіне көрмейді. Тартынама сөйлемеге елықсам, белгі саға яранас деп сөздерім. Егер өзің сен өзберіп қарасам, мен айтпасты айтар еді көздерім. Естемейсің өзіп кетсен басыңнан, ақылымды тайдырасың басымынан. Аңламайсың білмейексің өмірге, қалай саға сүйін күшті көрмейді. Естемейсің өзіп кетсен басыңнан, ақылымды тайдырасың басымынан. Аңламайсың білмейексің өмірге, қалай саға сүйін күшті көрмейді. Бәлі юлдасылар, соныман біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.